несие карталарына байланысты пікірімді айтатын болсам, әрине банктерде мынандай бір инструмент бар, жаңа бөліп төлеу деген. Бөліп төлеу инструментін пайдалануға болады. Өйткені ол жерде қатты пайыздар жоқ. Және де сіз өзіңіздің табысыңызға қазіргі алып отырған ауыртпашылық түсірмейсіз. Қандай да бір тауарды, қымбатырақ тауарды бөліп төлеген сіздің отбасылық бюджетіңізге қатты шығын алып келмейді. Сондықтан да бөліп төлеу инструментін пайдалануға болады. Ал енді несиелік карталардың өзінде де абай болған дұрыс, өйткені ол жерде нақты уақыт қойылады. Сіз картамен төлеген жағдайда ол жердегі қаражатты сіз 50 күнге дейін мүмкін, әр банкте әртүрлі, кейбір банктер 60 күнге дейін жасайды, кейбір банктер одан да азырақ жасайды, 40 күн, 30 күн деген сияқты бір айға дейін. Сіз пайызсыз төлеуге, қайтаруға мүмкіндігіңіз болады. Және де ол картадағы ақшаны шешіп алмаған дұрыс. Шешіп алсаңыз, тағы да оның қоятын пайызы бар. Шешіп алып төлем жасасаңыз, өйткені кейін қайтаратын кезде сол пайызын тағы төлеу керек болады. Сондықтан картамен төлемге салған дұрыс, және сол мерзімге дейін. Және негізінде осындай бір талаптардың шегінде ғана, егер өзіңізге деген жауапкершілікті сезінсеңіз, және ол жердегі қаражатты сізге лимит береді ғой, 300 мың ба, мүмкін 100 мың ба, сол лимитті толығымен құртып қоймауға өзіңіздің құзыреттілігіңіз, өзіңіз басқара алатыныңыз дәрежеңізге сенімді болған кезде ғана ондай картаны пайдалануыңызға болады. Әйтпесе бізде көз қызарып кететін дүниелер көп. Ол жердегі қаражат беріле салысымен ақ бірден 300 мың бәрін құртып, сосын оны айлап жүріп толтырамай, пайыздары өсіп, өзіңізге өзіңіз қиын жағдайларға тап болуыңыз мүмкін. Сондықтан егер де өзіңіз қаражатты басқаруға құзіреттілігіңіз жетпесе, ондай карта ұстамаған дұрыс деп